Жаңаөзен қаласындағы Сәтбаев көшесіндегі кідіріп қалған жол құрылысы қайта басталды. 5 ай уақыт жасалмай жүргізушілердің жүйкесін жұқартқан мәселе алдағы күндері шешімін таппақ. Құрылысқа жауапты мердігер мекеме Маңғыстау мен Сәтбаев көшесінде 40 мың шаршы метр аумаққа асфальт төсейді. Сапалары жақсы, лабораториялары бар жасап тұр. Ыстық температуралы өлшеуде адамдар жетпейді. Маңғыстау көшесінде жасауымыз керек. Қазір Сәтбаев бітіргеннен кейін бұйырса бір-екі күнде, одан кейін Маңғыстау көшесінде. Ол жерде де уже жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Парковка дейтін автотұрақтар, аялдамалар. Соларды қазір қолымен жасап дайындап жатырмыз.